Ұлттық банк пен Қазақстан қор биржасы бірлескен мәлімдеме жасады. Теңге мен доллар бойынша сауда-саттық ережелерін өзгертуге шешім қабылданды. Нақтыласақ, сауда-саттық бүгін Нұр-Султан уақытымен сағат 15:00-де Франкфурт аукционы форматында ашылады, бірақ бұл шаралар уақытша сипатқа ие. Яғни сыртқы геосаяси факторлар тарапынан валюта нарығына және ел ішіндегі қаржылық тұрақтылыққа түсетін қысымды барынша азайту қажет. Сондай-ақ сағат 3-ке дейін биржалық валюталық сауда-саттықты да толық тоқтата тұру мәселесі көтерілді. Айта кету керек, Алматы мен Елорданың ақша айырбастау пункттерінде шетел валютасын сату және сатып алу тоқтатылды. Рубльдің теңгеге әсерін азайту үшін Ұлттық банк валюталық интервенциялар жасауға мүдделі. Интервенциялардың көлемі мен жиілігі ішкі валюта нарығындағы жағдайға байланысты. Ұлттық банктің мәлімдеуінше, икемді айырбас бағамы алтын валюта қорының сақталуына ықпал етеді. Еліміздің қазіргі алтын валюта қорының деңгейі 8,8 айлық импорт көлемін жабуға жетеді. Алдағы күндері рубльдің құбылып, құлдырау қаупі жоғары. Оған ақштың Еуропалық комиссия, Франция, Германия, Италия, Ұлыбритания, Канада мен бірлесіп ресейге қатысты санкция жариялау себеп. Сонда кейбір Ресей банктері мен Орталық банкын SWIFT жүйесінен ажырату шешімі әсер етіп отыр. Бұған қоса халықаралық санкциялардан кейін S&P Global Ratings агенттігі Ресейдің ұзақ мерзімді рейтингін инвестициялық емес деңгейіне дейін түсіріп тастады.